Қайырлы күн, Ерболдың оқырмандары дейді. Астана деп айтатын едік. Қайырлы күн, Ерболдың оқырмандары, Көкшетау деп айтып жатырық. Аллаға шүкір. Келе жатырық мінекей Астанадан Көкшетауға. Welcome to Көкшетау. Аямай реакция тастап кетейік. Көкшетауда тұратын оқырмандар. Қош келдік, қош көрдік. Неғып жаңбыр жауып жатыр сендерде деп қойсаң. Қалай, шаршамадыңыз ба трассадан? Нормально ма? Мощный поддержка болып келдің ба жол бойы сізге? Диджей Ербол ма? Ауа райы осындай сәл құбылмалы болып тұр, бірақ бұзбайды көңіл күйді, достар. Келдік ал Көкшетауға, Аллаға шүкір. Кәдімгі аспан бұлт.